Салам алейкум, қадыр бәлен тұлас бетлер. Бүгінде пеноблок бойынша және бір видео қыламыз. Пеноблок бойынша және видео қылып отырғанымыздың себебі, бүгін пеноблоктың сырларын толық ашамыз сіздерге. Бұның менен не демекші мен? Бір штук пеноблокқа қанша расход кетеді? Қанша гипс салынады, қанша семент салынады, қанша құм салынады? Пенадан қанша салынады, қайтып құйылады, енді басылап отырған адамдар болса, соларға біздің қарақалпақстандағы кеңірек рауыжлану үшін көпшілік білмейді да әзірде бұны, мен ешқандай бұдан жасырмаймын. Қалай качественный ғып пеноблок шығару сырын қазір ашып өтеміз. Көпшілікте мен көріп байқап отырғаным, көп жерлерді көрсем, пеноблокты бастан деп бармағын кіріп кетеді дегенлер болатыпты. Бұл не үшін бармақ кіреді? Мен солар толығырақ айтып өтіп кетемін. Қазір қысқа шағыл айтып кетейін. Пенаны көплеу қосқан жағдайда сондай бармақ кіретін болады. Бармақ кіріп кетеді. Ол ертең күнде качествосын жөйтуі мүмкін. Неге дегенде өзінің нормасы болады. Бұл енді кешегі комментарияларымда да біреулер жазған екен, пеноблок басың істейме, оғырағым ауыр болмайды деп. Инструкция бойынша пеноблок 23 кг, ең болса 20 кг. Ең төмен салмағы 18 кг болу керек. Одан төмен түспеу керек. Егер одан түсетін болса, ол пеноблоктың ертең күнде өзіне су тартқыш болады бұл. Бір но деген жері, егер су тартып, өзінде сақлап қалады, оны шығармайды, тегілікті күйдірмейді. Ол ішінде сақланып, қарласып, качествосын жөйту мүмкін, онырғау мүмкін, яғни айтқанда. Сондай онырап кетпеу үшін не істеу керек, қандай затла қосу керек, қазір подписация алып, пеноблок пиятыларын көрсеңіз болады. Видеодан ұзақласпан, сіздерге толығырақ мағлұмат айтып өтеміз. Асты қисық болса, егер сіздің пеноблогыңыз қисық болып кетеді. Соның үшін бірінші мынаға угольникке бір затты алып, міне, мынау тегіс қой, сондай қырын біліп аламын сіздің тегістілігін. Сондай көзім жеткізгеннен кейін тегістілігіне, міне, жан жағы тегіс болғаннан кейін көзім жеткізгеннен кейін отработкамен майлап шығамыз бұны. Шашатын құтыға отработка, машинаның шыққан отработкасымен қалыпты майлап шығамыз. Достар, қалыпты майлап болғаныңыздан кейінгі қазір пенаны қалай заправка істейміз? Бір бачокқа қанша пена кетеді, соларды толығырақ деп айтып берді. Бізде мынандай, міне 150 мынау 200 литр болатын болса бачок, мынау 150 литрлік дейді. 150 литрлік бачокты әдейі қойып қоямыз. 150 литрлік бачокқа так суды толтырып аламыз. Достар, 150 литрлік бачогымыздан толтырып алдық. Бұған енді гелден саламыз. Гел. Бір шелек суды аламыз. Бір шелек суды алып, мына гелден, мынандай гел болады. Гелден екіні саламыз. Екі қосып. Почти 1 кг болады бұл. 1 кг. 1 кг-ды еземіз.
Бұл китайский порошок. Бұның килограммы 700 000 сом. Содан не одноразовый стакан менен бір стакан аламыз. Бұл Китайдан келеді бұл. Бұны енді 2 сағаттай тоқтатып қойып, бұл бачокқа саламыз міне. Бұна бачогымыз. Так, бачоктың аузын жауып, бұл. Неге деген бұл ар жақтан компрессор арқалы давлениемен келеді болған. Қазір бұны кейіншелік түсіндіремін. Бұна тайырлап қойған пенамызды оған заправка істейміз. Бұл давлениеменен басымменен неяқтан деп шығып пена болып шығады. Так, қазір заправкасын көрсетемін. Мынадан шелекпен алып заправка құямыз. Әмеге түсініклі болу үшін толығырақ қылып түсіндіріп өтемін. 8 шелек кетті дейік мынаған. Бір пена бачоктан 48 штук пена шығады. Ал мына бағанағы 150 литріміз 3 газ болон толады. Сонда 48-ді 3-ке көбейтсеңіз неше штук шығатын өздеріңіз есептей аласыз. Ендігі мәселе 200 литрлік бачогымыз міне, 200 литрлік бачок. Бұған қазір гипсті, семент, құм солап саламыз қазір. Қанша су кетеді, бәрін есептейміз. Бір шелек. Екі шелек. Үш шелек. Төрт шелек. Міне достар. 5 шелек су құйылды. Бұған 1 шелек құм кетеді. 1 шелек құм. Так. 2,5 килограмм семет салады. Құрғолына қолай түсі ауырады. Негізі асламын мен... Так... Екі лапасты семен. Килограмм саламыз. Мына 20 кг, 20 кг-ны апарамыз. Дәбіне беріп болды, компрессорды тоқтадық. 40 килограмм гипстен 3 пеноблок шығады. Пеноблок, вообщем, қатысты басын бетон болады. Неге дегенде, қосатын затларды ромна өзінесіне қостаңыз, бәрі идеалы шығады.
Ал достар, мынау құйылғаны жаңа. Арада жеті бір адамға қиылау болады. Оны 15 минут уақыт кетті соның өзіне де міне. Бір адам болғаннан кейін екі адам болса көтеріп тұрып кете бересіз. Міне ағы уже қатып қатты міне. Тас. Қазір үстіне мен көрсетемін бұның. Тек қатып қарасын еледі қатып үлгерген жоқ. Қалыптен түйт көтеріліп атыпты 1-2 миллиметр. Сіп көтеріледі өз. Көрініп тұрған болса міне. Камера жақсап алып бере алмайынша міне. Миллиметр көтерілген. Листлеріміз ромна лазерде кесілген. Лазердің үзілері көрініп тұрған болса гіртік-гіртік-гіртік тұрғаны. Сол лазердің үзі. Немножко сухое, а стен котерледе. Или котерлеватор. Снеды, да, халипте. Халипте кстрада, халип чишкин гизи. На снеды орган гизи чишкин да уж штрад, шок, шок, шок. Неге дегенде жақсылап майланбай қалса, бұрында қап қойған дақлары болса, қап қойған ондай дақлар болса, міне тап басып тұрған, сол қопарып кетеді. Қалыпты қолдан келгенше тап таза қылып ұстасаңыз, қырларда мощный шығады. Шөпке қырлары. Енді біреуінде бар. Мына жері сынғаны, ничего не страшно. Бұл өргенде де растормен жауылып кетеді. Главный мына орталары емес, мына жері емес. Бұл гепшпенден де өріліп, растормен жауылып кететін жер бұл. Сондай достар, қазір далаға шығарамыз мына жаққа. Былай қарап қатарластырып жайып қойыппыз. Міне. Мына жаққа да жайып отырмыз. Мына жақта да бар, әр кімге өзіне қолайлы қылып жайып қойып отырмыз. Далаға шығарамыз енді бұны. Бір қолмен шығара аламын ба екен мен? Оппа, шығарып келме. Сөйтіп, былай қарап әкелесіз далаға. Сұлай қоясыз. Міне пеноблокларымыз, бұрынғылар. Бұл күйіп қалған, мен көп уақыттан бері шыққан жоқ па, аз дауысын естің. Көрдіңіз ба? Мынандай майда-майда тесік болады ішлерінде. Шумоизоляция, гидроизоляция болатын сондай. Жағдай инструкциясын бәрін қосса. Шишаң дауыс шықтыпты достар. Ойбай, қолым ауырып кетті оны. Мынандай суымыз ағып тұрыпты. Ал, сау-саламат болын, кейінгі видеоларда көрсеткенше мынаны тақыла жіберейін айтпақшы. Мынаны көрсетейін, қайлетсең бүтілінеді дейді.
Әне достар, сөйтіп, шында батырмыз. Әзіз достар, кімге сұндай 12-лік пеноблок керек болса, заказ берсеңіз Перегородкеге. Баня, саня, клубния бөлетін болсаңыз, мұнау Гипсагордыңғы қарағанда әдеуір не болады, эконом болады. Сізде Гипсагордың мен бөлі үшін, яумаса рейкі керек болады астында, яумаса пропиль жүріңіз керек болады. Бұда ешқандай не керек емес. Прям өріп, сыртына прием кафель басып кете бересіздер мынаған. Кафельне тарақпен тарап, прием басып кете бересіздер. Теп тегіс болады. Кімге ұнаған болса, 97 508 52 89 номеріне хабарласа бересіздер.